Түркістан облысы Төлеби ауданының әкімі тағайындалды. Жаңа қызметке Еркеғали Әлімқұлов лайық деп танылды. Облыс әкімі Дархан Сатыбалды жаңа басшыны аудан активіне таныстырып, атқаруды қажет ететін бірқатар басты мәселелерді міндеттеді. Айта кетейік, Еркеғали Амантайұлы 1981 жылы Төлеби ауданында дүниеге келген. Еңбек жолын 2003 жылы Қазақстан Республикасы табиғи монополияларды реттеу агенттігінде маман ретінде бастады. Ал соңғы бір жылда Түркістан облысы әкімі аппаратының басшысы қызметін атқарып келген.